Биыл ұлттық бірыңғай тест тапсырған түлектерді жылдағыдай ғимарат алдында ата-аналардың күтіп тұруына болмайды. Мұндай шешім қауіпті індеттің таралуына жол бермеу үшін шығарылған. Сондай-ақ, білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің сөзінше, ұлттық бірыңғай тестілеуге бірнеше жаңашылдық енгізіліпті. Мәселен, енді педагог болу үшін ең кемі 70 балл жинау керек. Ұлттық бірыңғай тест биыл 20 маусым мен 5 шілде аралығында болады. Форматы да өзгермейді. Тек түлектер тест тапсыратын аудиториялар мен ғимараттарда қатаң санитарлық талаптар сақталуы тиіс. Сондықтан талапкерлердің ата-анасы мен туыстарына тестілеу өткен жерде күтуге тыйым салынған. Министр Асхат Аймағамбетовтың сөзінше ұлттық бірыңғай тестілеуге бірқатар жаңашылдықтар да енгізіліпті. Мәселен, енді педагогикалық мамандыққа түсу үшін кемінде 70 балл жинау керек. Сондай-ақ түлектер ғимаратқа Face ID, яғни түр-әлпетті танитын құрылғы арқылы кіргізілмек. Қағаз сертификатын орнына биыл ОБТ электронды сертификаты және білім беру грантын тағайындау кезінде де біз электронды куәлікті енгіздік. SAT, AST және де IB сияқты халықаралық тесттердің балдарын ОБТ пайына аудару шкаласын енгіздік. Министр тест тапсырушыларға калькулятор пайдалануға рұқсат беріліп, сынақ уақыты 10 минутқа ұзарғанын айтты. Асхат Аймағамбетовтің сөзінше, егер талапкер тыйым салынған заттарды қолданса, ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесі мен білім беру гранты да жойылады. Сондай-ақ түлектер сынаққа дайындалу үшін 70 нұсқа тест алдын ала беріліпті. Биылғы жылғы түлектер мектепте тапсыратын қорытынды емтихандарынан мамырдың аяғында босатылған болатын. Осы шаралардың барлығы түлектер үшін үлкен қолдау екені сөзсіз. Биыл тест тапсыруға 130 мыңнан аса талапкер өтініш берген, оның 111 мыңнан астамы мектеп бітірушілер. Олар барлығы 5 пән бойынша тест тапсырады, оның үшеуі міндетті, екеуі бейіндік пән. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Нұрсұлтан.